Түркменстанда белді саясаткерлері бас қосып, болашақтың көлігі қандай болатынын талқылады. Әсіресе құрлықпен тауар тасымалдау мәселесі қызу пікір туғызды. Мәселен, еліміздегі бұл саладағы соңғы 6 жылда 23 миллиард доллар инвестиция салынған, жол бойындағы инфрақұрылымды дамыту да жүйелі жасалуда. Гүлмайра Қуатбайқызы тақырыпты тарқатады. Қазақстан үшін Түркменстан бауырлас ел ғана емес, экономикалық және стратегиялық маңызды әріптес. Екі ел арасында транспорт және логистика саласындағы ынтымақтастық артуда. Мәселен, бізді Иранмен жалғайтын солтүстік оңтүстік теміржол дәлізі арқылы болашақта Ресей, Қытай, Парсы шығанағы елдеріне тауар тасымалдауға болады. Ең бастысы қауіпсіз, ыңғайлы және экологиялық тұрғыдан тиімді. Мен жаңашылдыққа бет бұруға шақырамын. Бүгінде жылыжай газын азайтуға сеп боларлық заманауи технологиялар жетерлік. Тек ластанған ауадан жылына 3 миллионға жуық адам көз жұмады. Біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының пікірінше, адамзаттың ғаламдық проблемасын шешу үшін инвестиция қажет. Бұл мәселе әлемдік мұхитқа шыға алмайтын елдер үшін аса өзекті. Қазақстан сондай мемлекеттердің бірі. Дегенмен көлік логистикалық инфрақұрылымын дамытуға қомақты қаржы салуда. Соңғы 6 жылда бұл салаға 23 миллиард доллар инвестиция салынған. Қазақстан соңғы жылдары 2500 шақырым жаңа темір жол желісін салды. Бұл солтүстік, оңтүстік, шығыс, батыс бағыттарындағы халықаралық көлік дәліздерін оңтайландыруға жол ашады. Көлік дәліздерінің әрқайсысы Қазақстанмен қатар өзге елдер үшін де аса маңызды. Мәселен, Қытайға теңізден гөрі қазақ жері арқылы Еуропаға тауар жөнелту тиімдірек. Сарапшылар солтүстік, оңтүстік бағытынан да осындай нәтиже күтеді. Қазір тасымалдау пилоттық режимде жүргізіледі. Келесі жылдан бастап Қытай, Иран, Ресейден бізге жөнелтілетін контейнерлер 20 мыңнан 680 мыңға артады. Тұрақты тасымал құралық қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Ал жол көлік оқиғаларынан жылына 1 миллионнан астам азамат көз жұмады. Адамзаттың темір жолдары мен автомобиль жолдарын модернизациялауға талпынуы өте жақсы. Бұрын керуенмен жүк тасымалдайтын ұлы жібек жолы болды. Енді сол жолдың бойынан заманауи жол салмақпыз. Тағы бір темір жол дәлізінің ресми түрде тұсауы кесілді. Бұл магистраль түркмендер үшін Ауғанстан, Пакистан, Тәжікстан нарықтарына жол ашпақ. Жаңа дәліз Қазақстан үшін де тиімді. Транспорт дамудың қозғаушы күші саналады. Қазақстан Орталық Азия елдерінің логистикалық инфрақұрылымын дамытуға ауқымды күш салуда. Гүлмайра Қуатбайқызы, Дамир Абуов, Батырбек Ғаділбек, хабар 24, Түркменстаннан.